Білім ғылым үйренбекке талап қылушыларға әуелі білмек керек. Талаптың өзінің біраз шарттары бар. Оларды білмек керек. Оларды білмей, іздегенмен табылмас. Әуелі, білім ғылым табылса, дүниенің бір қызықты нәрсесіне де керек болар деп іздемеске керек. Аның үшін білім ғылымның өзінде ғана құмар антық болып, бір ғана білмектіктің өзін дәулет білсең, һәм әр білмегеніңді білген уақытта көңілде бір рахат, хузыр хасил болады. Сол рахат білгеніңді берік ұстап, білмегеніңді тағы да сондай білсем екен деп үміттенген құмар, махаббат пайда болады. Сонда әрбір естігеніңді, көргеніңді, көңілің жақсы ғып, анық өз суретімен ішке жайғастырып алады. Егер дін көңілің өзге нәрседе болса, білім ғылымда бірақ соған себеп қана қылмақ үшін үйренсең, ондай білімге көңіліңнің мейірімі, асырап алған шешеңнің мейірімі секілді болады. Адам көңілі шын мейірленсе, білім ғылымның өзі де мейірленеді. Тезірек қолға түседі. Шала мейір, шала байқайды. Екінші, ғылымды үйренгенде ақиқат мақсатпен білмек үшін үйренбек керек. Бақасқа бола үйренбе. Азырақ бақас көңіліңді пысықтандырмақ үшін салал демес. Көбірек бақас атамды түземек түгіл бұзат. Аның себі әрбір бақасшыл адам хақты шығармақ үшін ғана бақас қылмайды, жеңбек үшін бақас қылады. Ондай бақас хасудшілікті зорайтады, адамшылықты айтпайды, бәлкім азайтады. Және мақсатты ғылымдағы мақсат болмайды. Адамды шатыстырып, жалған сөзге жеңдірмекші болады. Мұндай қал өзі де бұзықтарда болады. 100 тура жолдағыларды шатыстырушы кісі, бір қисық жолдағы кісіні түзеткен кісіден садаға кетсін. Бақас өзі де ғылымның бір жолы, бірақ оған қирслан қарамайды. Егер қирсланса, өз сөзімшіл, ғұрурлық, мақтаншақтық, хүсітшілік бойын жеңсе, ондай кісі адам бойына қорлық келтіретұғын өтіріктен де, өсектен де, ұрсып төбелесуден де қашық болмайды. Үшінші, әр ақиқатқа тырысып, иждахатыңмен көзің жетсе, соны тұт, өлсең де айырылмай. Егерде ондай білгендігің өзіңді жеңе алмаса, кімге пұл болады? Өзің құрметтемеген нәрсеге бөтеннен қайтып құрмет күтесің. Төртінші, білім ғылымды көбейтуге екі қару бар. Адамның ішінде бірі мұлахаза, екіншісі мұхафаза. Бұл екі қуатты зорайту жақатында болмақ керек. Бұлар зораймай, ғылым зораймайды. Бесінші, осы сөздің 19 бабында жазылған ақыл кеселі деген 4 нәрсе бар. Содан қашық болу керек. Соның ішінде уайымсыз, салғырттық деген бір нәрсе бар. Зеңхар жаным, соған бек сақ бол. Әсіресе, әуелі Құдайдың, екінші халықтың, үшінші дәулеттің, төртінші ғибраттың, бесінші ақылдың, ардың, бәрінің дұшпаны ол. Ар бар жерде болмайды. Алтыншы, ғылымда ақылды сақтығы мінез деген сауыты бар. Сол мінез бұзылмасын. Көрсек сарлықпен, жеңілдікпен, я біреудің орынсыз сөзіне, я бір кез келген қызыққа шайқалып қала берсең, мінездің беріктігі бұзылады. Онан соң оқып үйреніп те пайда жоқ. Қоярға орны жоқ болған соң, оларды қайда сақтайсың? Қылам дегенін қыларлық, тұрам дегенінде тұрарлық, мінезде азғырылмайтын ақылды, арды сақтарлық беріктігі, қайраты бар болсын. Бұл бір ақыл үшін ар үшін болсын.